Ибн Аббас, Алла оған разы болсын, ата-ана мен өзге де жақын туыстар дүние салғаннан кейін арттарында қалған мұраға иелік ететін мұрагерлер тағайындадық деген аятты мұрагерлер деп тәпсірлеген. Осылайша аяттың жалғасында жетімдерді қамқорлығына алғандарға ақыларын беріңдер деген сөйлемді былай түсіндіреді. Меккелік мұхажирлер Мәдинаға келген кезде мұхажир бір кісі мәдиналық бір ансарлыққа мұрагер болатын. Алайда ата-ана мен өзге де жақын туыстар дүние салғаннан кейін арттарында қалған мұраға иелік ететін мұрагерлер тағайындадық деген аят арқылы әлгі мәселе жойылды. Түсіндірмеде муакада, муахада, мухалафа, әйман сөздері бір мағынаны береді. Хадисте түсіндірілгендей, арабтар арасында мұрагерлік себептерінің бірі келісу болатын. Яғни, екі кісі бір-бірінің қолдарын қысып тұрып анттасу арқылы жүзеге асатын. Анттасу барысында әрқайсысы менің қаным сенің қаның болсын. Басыма келген бәле екеумізге соғылсын, ортақ болсын. Дұшпаным соғылсын кегің, сен маған мұрагер бол, мен саған болайын. Деген сөздерді айтатын. Осы келісім арқылы екеуінің арасында құқықтық міндеттер орнайтын. Қос тараптың бірі екіншісінің мал-мүлкінде ақысы болатын. Ислам енді ғана келіп жатқан кезде қоғам осы әдісті еркін қолданатын. Ибн Аббас бұл аяттың Әнфал сүресіндегі бір-біріне мұрагер болған туыстар, Алланың кітабы бойынша бір-біріне әлдеқайда жақын деген аят арқылы насх етілгенін айтады. Бұл жердегі жақын болу мұрагерлік хақындағы жақындық екені даусыз. Яғни, қан туыстығы, келісу арқылы мұрагерлік жақындық жасағанға қарағанда әлдеқайда жақын. Мираста ең бірінші тұратында солар. Әбу Дәуідтің басқа риуаятында мынадай түсіндірме келген. Жетімдерді қамқорлығына алғандар сөйлеміне келер болсақ, мұнда исламның басында деген сөз мақсат етіліп тұр. Араларында ешбір туыстық байланыс болмаса да, анттасу арқылы құқықтық байланыс құрып, бірі екіншісіне мұрагер болатын. Бұл Әнфал сүресінің 75-ші аяты арқылы насх етілді. Дәуід ибн әл-Хусайн былай дейді: Үммі Сағд бинт Рабиғаны Құраннан оқимын. Ол әйел Әзірет Әбу Бәкірдің қамқорлығындағы жетім қыз еді. Мен Ниса сүресінің 33-ші аятын уәлләзина ахадат әйманукум деп оқи бастағанда мені тоқтатып, олай оқыма, уәлләзина ахадат әйманукум деп оқы. Бұл аят Әзірет Әбу Бәкір мен ұлы Абдурахманға қатысты түсті. Ұлы исламды қабыл етпеген кезде, Әбу Бәкір оған мирас бермеуге ант етті. Ақырында, Абдурахман мұсылман болғанда Алла тағала мұрагерлік нәсібінен беру үшін осы аятпен әмір етті дейді. Бір риуаятта мынадай қосымша түсіндірме келген. Абдурахманның исламға кіруі мұсылмандардың материалдық тұрғыда дамуына дейін кешіктірілді. Түсіндірме. Үммі Сағд ибн Рабиғаның қызы, ансарлық әкесі Әбу Бәкірді оған қамқоршы етті. Сондықтан оның тәрбиесінде болды. Есімі Жәмила деп аталған. Үммі Сағды екі түрлі қырағатпен оқылған бір сөздің біреуін ғана дұрыс санаған үшін араласқан. Әлгі сөз ақадат деп алғашқы буыны созылып оқылады. Риуаятта аяттың Әзірет Әбу Бәкір мен ұлы Абдурахманға қатысты түсірілгені айтылған. Абдурахман Бәкірдің ең үлкен ұлы. Бәдір шайқасында мүшриктердің сапында болған. Исламға кіруі Худайбия келісімінен кейін орын алған. Мекке азат етілген күні мұсылман болғаны айтылған. Риуаяттың соңындағы Абдурахманның исламға кіруі мұсылмандардың материалдық тұрғыда дамуына дейін кешіктірілді деген сөзбен Меккенің алынуы айтылса керек. Себебі Мекке алынғаннан кейін ғана мұсылмандар материалдық тұрғыдан кеңшілікке қол жеткізді. Әнәс күмәнсіз, Алла ешкімнің зәредей ақысын жемейді. Зәредей жақсылығы болса, оны арттырады. Әрі жасағанға үлкен сауап береді деген аятқа байланысты Расулалланың былай дегенін риуаят етті. Алла ешбір мүмінге жасаған бірде-бір жақсылығына сауап бермей қалатындай зұлымдық жасамайды. Әрбір жасалған жақсылықтың қайырымы бұл дүниеде және ақыретте беріледі. Кәпір болса, әрбір жақсылығының қайырын осы дүниеде көретіні соншалықты ақыретке барғанда бірде-бір жақсылығының қайырын көре алмайды. Түсіндірме. Алла тағала жасалған әрбір жақсылықтың қайтарымы болатынын аятта баян еткен. Бұл мәселеде ер-әйел, иманды имансыз деп бөліп жармайды. Хадис аяттағы жалпы мағынаны тереңірек түсіндірген. Демек, жасаған жақсылығының қайырымын кәпір адам осы дүниеде ғана көреді. Мүмін болса, Алла разылығына ниет еткендіктен ақыретте де жақсылығының қайырымына қол жеткізеді. Жасалған жақсылықтың Алланың құзырында қабыл болу үшін Алла разылығының көзделуі шарт.
Ортаға қандайда бір бөгде ниеттер араласатын болса, оның қадірі жоғалады. Алла разылығы үшін жасалмаған амалдардың саны былай білдірілген: шүбәсіз, өмірінің соңына дейін, күпірлікте қаншалықты көп болса да сапасы мүлде жоққа тән. Бұл аятта табандап, сол күйі кәпір болып өлгендердің әрбірі азаптан құтылу үшін жер беті толы алтын берсе де, олардың ешбірінен ондай төлем қабыл болмайды. Міне соларға жан төзгісіз азап бар, һәм оларға қол ұшын беретін медеткер де болмайды. Мұсылман болмай тұрып жақсылықтар жасаған кісі исламға кіргеннен кейін бұрын жасаған жақсылықтарының қайырын ақыретте көріп көрмейтіні жайлы әртүрлі пікірлер айтылған. Көпшілік ғалымдар ақыретте көреді дегенді айтқан. Имам Мәликтің айтуынша, Әзірет Али: ал егер ерлі зайыптылардың ажырасып кетуінен қорықсаңдар, ер адамның туыстарынан бір әділ төреші, сондай-ақ әйелдің жақындарынан да бір әділ төреші тағайындаңдар. Бұл екеуінің ниеті оларды жарастыру болса, Алла тағала оларды сөзсіз қайта табыстырады. Шүбәсіз, Алла барлық нәрсені білетін шексіз ілім иесі, барлық нәрседен толық хабардар болушы деген аятта айтылған екі төреші хақында ерлі зайыптылардың арасын жарастыру мәселесі осы екі төреші беретін үкімге қалдырылған деген. Түсіндірме: ерлі зайыптылар арасындағы шиеленіскен мәселелерді шешуде дініміз ең алдымен екі жақтан бір адамның араласқанын құп көреді. Бұл төрешінің отбасы ішінен шығуында бірнеше хикмет бар, олар отбасының ішкі ахуалын жақсы біледі. Екі адамның арасының жарасып кетуіне барын салады. Ой-пікірлері келіспей жатқан мәселелерді бүкпесіз айта отырып шешуге болады. Мұндай мәселе көбінесе сыр ретінде сақталатын сырлар болуы мүмкін, яғни бөтен кісілерге айтуға болмайды. Төрешінің әрқайсысы өзінің жақынымен жеке қалып, мән-жайға қанық болады. Содан соң бір жерде бас қосып, білген естігендерін бір-біріне айтады. Дегенмен төрешілердің міндетті түрде туыстар арасынан болуы шарт емес, басқа адамдар да бола алады. Оны сайлап алу ең алдымен ерлі зайыптылар шешетін мәселе. Оны тағайындау үшін туыстармен ақылдасып алу мұстахаб. Әзірет Али ешбіріне бұра тартпай әділдікпен келісіп отырып беретін шешімді қабыл ету керек дейді. Имам Мәлик бұл пәтуаға сүйеніп төрешілер отбасы болып қалуды яки айырылысуға шешім жасаса, соны қабыл ету керек екенін айтқан. Хасан Басри мен Әбу Ханифа төрешілер айыру үшін емес, араларын жарастыру үшін тағайындалады деп бұл пікірді терістейді. Себебі аятта татуласар болса, олардың жарасып кетуіне Алла жәрдем беретіні айтылған, ажырасу туралы мүлде сөз қозғалмаған. Қысқасы, ғалымдар аятта айтылған төрешілердің қаншалықты әсер ете алатындарына байланысты әртүрлі ұстанымда болған. Ең бастысы, ерлі зайыптылардың арасын жарастыру үшін тағайындалатын төрешілердің болуы һәм солардың айтқан үкімдеріне екеуінің де тоқтауы. Әбу Хура әр-Раққаши ағасынан пайғамбардан әйелдеріңнің қыңырлыққа басып, бағынбай кетуінен қорықсаңдар, оларға алдымен насихат айтыңдар. Кейін айтылған насихаттан нәтиже шықпаса, олардан бөлек жатыңдар. Деген аятқа байланысты былай дегенін жеткізген: әйелдердің қыңырлыққа басуынан қорықсаңдар, оларды төсекте жалғыз қалдырыңдар. Хамад төсекте жалғыз қалдыру деген сөзді жыныстық қарым-қатынастан ұзақтау деп түсіндірген. Түсіндірме: аятта әйелдің күйеуіне қарсы шығып, құрметтемеуге көше бастағанда қолданылатын тәсілдер жеке-жеке айтылған. Алдымен жүріс-тұрысын түзеу үшін жұмсақтап насихат айтылады. Төсекте жалғыз қалдыру. Мұны ғалымдар әртүрлі түсінген. Ғалымдардың басым көпшілігі бір төсекте жатады, алайда жыныстық қарым-қатынасқа түспейді деген. Тіпті кейбіреулер жыныстық қатынаста болғанмен сөйлеспейді деген. Ал бір ғалымдар әйелге қатты сөйлейді деген мағынаны да шығарған. Денесіне зақым келтірмейтіндей дәрежеде ұру. Басынан және өмірін өксітіп кететіндей дәрежеде қатты ұруға болмайды. Ғалымдар бұл әдісті қолдану барысында 3 мәртеден артық қол жұмсамау керектігін айтқан. Әзірет Али былай дейді: Ибн Ауф біз үшін тамақ әзірлеп дастарханға шақырды, тамақты жеп алдық. Артынан шарап ұсынды, ішіп алдық. Бұл әлі шараптың харам болмай тұрған кезінде орын алған оқиға болатын. Әлгі шарап мені мас қыла бастады. Намаз уақыты келгенде имамдыққа шығуыма ұсыныс білдірді. Намазда Кафирун сүресін оқыдым. Алайда сендердің табынғандарыңа мен табынбаймын дегенді, біз сендердің табынғандарыңа табынамыз деп қате оқыдым. Сол кезде иман келтіргендер, не айтқандарыңда анық білгенге дейін мас күйлеріңде, толық тазарғанға дейін жүніп кездеріңде намазға жақындамаңдар деген аят түсірілді.
Түсіндірме. Дініміз көптеген әмірлер мен тыйымдарды бірте-бірте қалыптастырған. Шараптың тыйым салынуы да осындай жолмен орын алған. Шараптың соңғы үкімі келмей тұрып, әртүрлі аяттарда шарапты жек көруге психологиялық тұрғыда дайындықтар жасалған. Бұл аятта мас күйде намазға жақындамау бұйырылған. Осы аяттан кейін сахабалардың көбі құптан намазына дейін ішпей, құптан намазын оқып алғаннан кейін ғана ішетін. Демек шарапты бірден тыймай, алдымен жүйелеп ішуге келтірген. Әбден осыған үйренген кезде барып, толық тыйылуға бұйырған аят түсірілді. Әбу Дәуідте мынадай риуаят келген. Ансарлардың бірі өзіне, Әзірет Алид және Абдурахман ибн Ауфты қонаққа шақырды. Деп басталатын риуаят Әзірет Алидің басынан өткен жоғарыдағы оқиғаны баян етеді. Әзірет Али былай дейді: Құран кәрімде ең қатты жақсы көретін аятым мынау: Алла өзіне серік қосқанды әсте кешірмейді. Ал одан өзге күнәларды істеген құлдарынан қалағанын кешіреді. Кімде-кім Аллаға өзгелерді серік етіп қосса, сұмдық жала жапқан әрі өте ауыр күнәға батқан болады. Түсіндірме. Әзірет Алидің осы аятты айрықша жақсы көруінің себебі харижилерге қарсы бұлтартпас дәлел болғандығынан. Өйткені бұл аят әрбір күнә үлкен күнә екенін, оны жасаған кісі мәңгі тозақта қалатынын айтып жүрген харижилердің ойын өтірікке шығаратын. Алла ширк жасағанды кешірмейді, алайда одан басқа барлық күнәні кешіретінін айтқан. Олай болса, әрбір күнә ширк емес. Ғұламалар былай деген: Алла иман келтіріп, тәубе жасаған адамның ширк күнәсін кешіретінін ескерсек, ширк пен тәубенің арасында қалған бүкіл күнәлары кешіріледі деген сөз. Оның үстіне Алла тағаланың бұл кешірімі таухид сеніміндегілердің тәубесіне беріледі. Ибн Аббас былай дейді: Уа, иман келтіргендер, Аллаға бойсыныңдар, пайғамбарға және өздеріңнен сайланған басшыларға бойсыныңдар деген аят Абдулла ибн Хузафа ибн Қайс ибн Ади әс-Сахмиге қатысты. Расулалла саллаллаху ғалейхи уа саллам оны бір жорыққа жіберген кезде түсірілді. Түсіндірме. Бұл жерде аяттың түсіру себебі білдірілген. Алла елшісі Абдулла ибн Хузафаны басшы етіп жорыққа аттандырады. Жолда келе жатып әлденеге ашуланған Абдулла жауынгерлерге отын жинатып алапат өрт жасайды. Өрт жалындап жана бастағанда әскерлеріне отқа секіруді әмір етеді. Әмірге бойсынып отқа жақындап келген жауынгерлер тоқтап: Біз оттан, тозақтан аман қалу үшін мұсылман болдық қой, енді қалайша отқа түспекпіз дейді де, тоқтаған жерлерінен міз бақпайды. Біраздан кейін ашуы басылған қолбасшы әмірін қайталады. Бұл оқиға Алла елшісіне айтылған кезде, отқа түскендерінде қайта шыға алмайтын едіңдер, бойсыну жақсы нәрсе деген. Осы оқиғадан соң, уа, иман еткендер, Аллаға бағыныңдар, елшіге бағыныңдар, сондай-ақ өз араларыңнан өздерің сияқты мүмін болған басшыларына бағыныңдар. Егер Аллаға және ахирет күніне иман еткен болсаңдар, қандай да бір мәселеге қатысты таласып қалғандарында Аллаға және Алла елшісіне жүгініңдер. Осылай істегендерің әлдеқайда қайырлы һәм нәтиже тұрғысынан да анағұрлым жақсы болады деген аят түсірілді. Ибн Хажар бұл риуаятты былай түсіндіреді: Абдулла ибн Хузафаның бұйрығымен жауынгерлер екіге бөлінді. Бірі бойсынамыз деп оттың ернеуіне дейін келсе, енді бірі қарсы шығып мүлде аттап баспады. Міне, осындай сәтте не істеу керек екенін Алла тағала мүміндерге көрсетті. Араларында қандай да бір қарама қайшылық туған сәтте, қалай шешудің жолын білдіріп, қандай да бір мәселеге қатысты таласып қалғандарында Аллаға және Алла елшісіне жүгініңдер деген. Табаридің бір риуаятында бұл аят Аммар ибн Ясир мен қолбасшысы болған Халид ибн Уалид арасында орын алған оқиғаға байланысты түсірілген дейді. Ғалымдар итағат етілуі керек болған адамдарға қатысты әртүрлі көзқараста болған. Яғни, улул әмірге, басшыларға кімдер жатады? Әбу Хурайрадан жеткен бір сахих риуаят бойынша бұлар ел басқарып жүргендер, мемлекет басында отырғандар. Маймун ибн Михраннан және басқалардан да осыны қуаттайтын риуаяттар келген. Жәбир ибн Абдулладан келген риуаятта ілім жолында жүргендер мен жақсы істерге ұйытқы болып жүретін салихалы адамдар. Мужахид, Ата, Хасан Басри, Әбу Алия сынды ғалымдардан жеткен риуаяттарда улул әмірге ғұламалар жатады. Мужахидтен келген тағы бір сахих хадисте улул әмірдің сахабалар екені айтылған. Бұл аятқа әртүрлі жорамалдар жасалған, солардың бірі Икримадан келген. Оның айтуынша аяттағы улул әмір Әбу Бәкір.
Имам Шафиғи бірінші жорамалды таңдап, мемлекет басында отырғандар деген. Ол өзінің осы көзқарасын былай дәлелдейді. Исламнан бұрын құрайыштықтар басшыға бағынбайтын, ешкімге бойсұнбайтын. Сол себепті істерін жүргізіп, жүйе қалыптастыру үшін бастарына адам тағайындау бұйырылды. Сондықтан Алла елшісі былай деген: кімде-кім басшысына бойсұнса, маған бойсұнғаны. Аят белгілі бір оқиғаға байланысты түссе де, ғалымдар аят үкімінің көпшілікті қамтитынын айтқан.